Қазақстанда 2025 жылға қарай экономикадағы шағын және орта бизнестің үлесін 40%-ке дейін жеткізу үкіметтің алдында осындай міндет тұр. Осының қамында азаматтардың жеке ісін ашу және дамыту жөніндегі бастамаларын барынша қолдауға басымдық берілмек. Мәселен, әкімдіктер бизнес ашу және оны жүргізуге тиімді жағдай жасау үшін жол, электр энергиясы, су, жылу мен жабдықтау сынды бизнеске қажет инфрақұрылым мәселелерін уақытылы шешу керек. Бизнестің үлесін арттырып, іргесін кеңейту ең алдымен қосымша жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Бұл орайда әрбір 10 мың адамға шаққанда 100 жұмыс орнын құру көзделген. Еске салайық, 2022 жылдың қорытындысы бойынша шағын және орта бизнестің үлесі 36%-ке артып, жұмыс істеп тұрған нысандар саны 1,8 миллионға жетті. Нәтижесінде салада жұмыспен қамтылғандар саны 4 миллион адамнан асып жығылды. Былтырдың қорытындысы бойынша Алматы қаласы алда тұр. Сондай-ақ Елорда, Шымкент, Түркістан мен Қызылорда өңірлерінің бұл көрсеткіші көш бастап келеді. Өткен жылы мемлекеттік қаржылай қолдау құралдары аясында отандық кәсіпкерлердің жалпы құны 1 триллион теңгеге жуық несиенің 24,5 мың жобасы субсидияланды. Бұдан басқа шағын және микрокәсіпкерлік нысандарында жаңа бизнес идеяларды іске асыруға 3 миллиард теңгеден астам сомаға 800-ден астам грант берілді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің желісі тағы бір қолдау шарасы жастарға жылдық 2,5%-тік мөлшерлемемен өтеусіз мемлекеттік грант пен шағын несие беру. Бұл мақсатқа 41 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған.